Су қорларын үнемдеу тиімді пайдалану ауыл шаруашылығы саласы алдында тұрған маңызды мәселелердің бірі. Республика бойынша 183 мыңнан аса шаруа қожалығы бар. Олар жерасты және өзен суларын тұрақты пайдаланады. Алайда үнемдеп суарудың тиімді жолын қолға алған бірде-бір қожалық жоқ. Мамандардың айтуынша, өзге мемлекеттермен салыстырғанда біздің елде су қоры аз. Сондықтан су ресурстарын зерттейтін мамандар шаруа қожалығы мен үкіметті байланыстыратын арнайы бағдарлама керек дейді. Оған қоса су ресурстарын зерттейтін білімді мамандар дайындау үшін жетілдіру қажет. Біздің жас шығып жатқан мамандарымыздың сапасы өте төмен болып кетті. Олар жалпы былай бұрынғы инженерлік пәндердің көбісін оқымайды. Оқыса да толық оқымайды. Сондықтан кейін өндіріске барған уақытта, мына жобалау институттарына барған уақытта олардың деңгейі өте қайтадан оқытуға тура келеді. Мамандардың айтуынша, еліміздегі су қорын үнемдеу үшін дамыған мемлекеттердің үздік технологияларын енгізу керек. Сонымен қатар жас мамандар шаруа қожалықтары мен зерттеу институттарында тәжірибе алуы шарт. Республика бойынша 3 жоғарғы оқу орнында ғана су ресурстар маманы дайындалады. Оқу жоспарымызды, бағдарламамызды 5 айға созып отырмыз. 10 апта бізде теория болатын болса, 10 апта практика. Студенттеріміз ауыл шаруашылық тауар өндірушілермен бірге мына су шаруашылығындағы осы мамандықтардағы кешенді әр саладағы су шаруашылығындағы мамандарын дайындайтын сол шаруашылықтардың басында болу керек. Кеңес одағы кезінде еліміз бойынша 2,3 миллион гектар ауыл шаруашылық жері болған. Қазір оның 1,6 миллион гектар ғана пайдалануға жарамды. Қалған 700 мың гектар жер құнарынан айырылған. Оны қалпына келтіру үшін қыруар қаражат қажет. Жердің құнары кетті, енді су қорын сақтау керек. Аршын Кемелжан, Влад Шишко, Алматы телеарнасы.